Күн өткен сайын отандық эстрадада ерке кіндіктінің басым бөлігі әйелдерін жарқа шығарудың түрлі амалдарын қарастырып жүр. Енді бұл тізімге дауысының ұлттық бояуымен ерекшеленетін ешкім күтпеген Өмірқұл Айниязов та қосылды. Кенеттен ол соңғы бейнебаянында өзінің жан-жарын басты рөлде көргісі келіпті. Тіпті онда егде жастағы өнер адамдары да қосақтарымен бірге төбе көрсетпекші. Сиясы кеппеген арман ай атаулы бұл ән әншінің 19 жыл отасқан жарынарын алады. Сау кесілсе де үлкен айналымға әлі өтпеген. Бұл ұлттық сарында ән шырқайтын орындаушының әйелімен түскен алғашқы бейнебаян екен. Ал оның бюджетте аз болмапты. Мәселен, ән баянда бірнеше уақыт қана бой көрсететін қымбат көліктің өзіне 400 мың теңгені бірақ санап бергенін айтады. Ол әнді мен өзімнің жарыма арнаған болатынмын. Менің әйелім де ол жерде бой көрсететін болады. Шөмішбай Сариев атамыз дейміз ба, ағамыз дейміз ба, жерлесім мен, ол кісі өзінің жұбайымен ол клипте өзін көрсететін болады. Және орта менен жас уақытты өзімнің шәкірттерімнің бірі дұрыс болады. Әдемі қызбенен бірге сомдайтын болады. Бұл енді өмірдің бір жастық, өзім орта шақ және үлкен шақты осы Шөмішбай атамыз сомдап шықты. Өнерпаздың жұбайы да шығармашылық өнерден кем демес. Ол домбырашы екен. Алайда өз сахнаны емес, ұстаздық кәсіпті таңдаған. Оның үстіне Өмірқұл мырза да әйелін әртіс қылғысы келмеген. Тіпті отбасылық кештерге де жұбайын мүлдем ертпейді екен. Соған қарағанда көпшіліктің назарынан қорқатын ол қатты қызғаншақ көрінеді. Ал жар таңдауында жолым болды деп ағынан жарылған әнші жанұялық өміріндегі жиі орын алатын жағдайларды да айтып қалды. Өмірқұл қай кезде келеді, өзі біледі. Қай кезде ұйқыдан тұрады, онда өзі біледі деген сияқты. Сондықтан мен ол жағынан енді жолым болған әйелімізге де рахмет, ол кісі де түсінген шығар. Біреудің келіншегі жайсыздау болуы мүмкін, біреудің келіншегі жайлы болуы мүмкін деген сияқты. Сондай ақ әртіс өнер әлемінде жүріп ажырасқан өзге әртістердің өміріне де қынжылатын айтады. Әсіресе қыз балалардың жағдайына қатты алаңдаулы екен. Айгерім Бәшімова, Азамат Мадияров, Headliner.